үйлену дегеніміз өз құқығыңның жарымын азайтып міндетіңді екі есе көбейту деген сөз өмірдің қаншалықты қысқа екенін сезіну үшін ұзақ өмір сүріп қартаю қажет екен ешкім өзінің қандай екенін көрсетпейді әркім бетперде тағып өзінің рөлін ойнайды жалпы барлық қоғамдық өмір комедиялық қойылым сияқты бұл ойлы адамдарды ебедейсіз ерсетеді ал қауақ бастары өздерін данышпан сезінеді байлық тұзды су сияқты ішкен сайын шөлдетеді даңқта сондай ойдың еркін ойдың қанаты бейтараптықта мөлшерден тыс көп берілген дәрі емдеп жазбайтын сияқты әділдік шеңберінен шығып кеткен мінеп сынауда өз мақсатына жетпейді барша халық бүкіл әлем көзіне әр қашан елес сағым секілді көрінбесе ондай адамда философияға қабілеті жоқ өмір сахнасындағы патша уәзір қолбасшы әскер қызметші және басқа сыртқы ерекшелік жағынан ғана бір бірінен өзгеше ал түрлі образдардың мәні бірдей жұрттың бәрі әлденені аңсаған және өз тағдырынан алаңдаған актер адамдар тағдыр деп жүрген нәрсе шын мәнінде олар жасаған ақымақтықтардың жиынтығы ғана тіршіліктің бақытысы мен қайғысы басқа түскен істің бақ не сор болғанынан емес қайта біздің оған қалай бетпе -бет, бет келуімізге қалай сезінуімізге байланысты аузына сары су толған адамға есіл шарап та дәмсіз сезілетін секілді мінезі жаман адам көңілді істі де көңілсіздікке айналдырады өмір алғашқы қырық жылда бізді оқулықпен оқытады сосын кейінгі отыз жылда соған түсініктеме берумен болады парасаттылар өз өмірінен ләззат алады бос уақытын дұрыс игереді ақымақтар бос қалуға төзбейді бос уақыт оларды зеріктіреді сондықтан олар пайдасыз ойынмен көңіл аулап уақыттық рахатқа салынады егер әлдекімнің шын сөйлегеніне күдіктенсең онда өтірік болса да оған сенген қалып таныт ондайда ол одан сайын өзіне сеніп жүректі түрде тіпті де зор өтірік айтып өз петпердесін өзі ашатын болады баянды нәрсе байлық емес адамдық қасиет күту жалқаулардың сылтауы жалқаулықтың бақ ойнауы адам істеуге тиістіні істей алады бірақ қажетсінгеннің бәрін ала алмайды дүниедегі роза гүлдерінің бәрінде тікен бар егер қолыңды жаралаудан қорықсаң роза гүлінің хош иісін еске алмайсың кітап оқу басқалардың миымен ат жарыстыру ойланып толғаны өз атыңмен өзің сымырау. айнаға басқа адамның көзімен қарау мүмкін емес адамның өзіндік санасы ондайда анау тұрған басқа адам емес менің менім дегенді күбірлеуден жалықпайды біздің денеміздегі кейбір мүшелер миымыздан да ақылды ақыл кейде ерікті жетелегендей көрінеді бірақ ол бәрібір қожайынның барғысы келген жеріне жол бастаушы ғана бола алады ерік дегеніміз көзі өткір ақсақты арқалап алып жол басатын құдіретті де қуатты соқырға ұқсайды адам жалғыздықта ғана өзіне қайтады жан дүниесіндегі бар байлығы өзіне ашылады ондайда әдемі киіміне қарамастан тоғышардың бейшара көңілі өксік атады ал есіл адамдар ен қағырда жүрсе де құлазуға шырамайды. бір адамның өз әзірлігі қанша толық болса басқаларға жалынуы сонша азаяды айналасына арқа сүйемейді әлдекімге тәуелді болмайды сондықтан парасаты асқан адам ешқашан жұртқа ұнамайды тек кітаптан алатын білім болады ол бейне жасанды аяққа балауыз мұрынға жапсырған теріге ұқсайды ал дербес ой жүгірту арқылы алған білім біздің табиғи екі аяғымыз секілді тек сол ғана шындап өзіміздікі адамның ақымақтығы өз денсаулығына әлі бір сыртқы нәрселерді айырбастап алуы адам қашанда жаратылыс көрсеткен тәжірибе үлгісі бойынша өмір сүреді кітапты тым көп оқыған сайын мида қалатын нәрселер азаяды кітапты ойланбай оқи беру миды шимай шатпақ жазылған қара тақтаға айналдыру деген сөз жеке адам иен аралдыға робинзон крузо секілді дәрменсіз тек басқалармен бірлескенде ғана үлкен істерді алады